Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Айдар. Қалайсыздар? Короче, достар, бүгінгі видеода бізде мутант мобтарды қайта шайқастыратын боламыз. Сіздерге, походу, видео ұнаған сияқты, 1100 просмотр. Және де тіркеліп, лайк басып жатқандарыңызға көп рахмет, достар. Қазір біз бүгінгі видеода көптеген мобтарды шайқастырып, енді тырысатын боламын көруге. Лайктарыңызды видео бастамай жатып лайк басып, в общем, тіркеліп кетіңіздер. Ал видеоға кеттік. Короче, достар, бүгінгі алдыңғы видеода бізде зомби, сосын пиллагер, сосын, короче, қандай еді, в общем, тағы да басқа заттар шайқасқан болатын. Енді біз деген мынандай мутант түрлерін шайқастыру керекпіз. Мынандай кішкентай кішкентайлар, олар әшейін зомби там андай төбелесе алмайтын заттар. Короче, мынандай заттар эндер тролли деген, достар, мен алдын төбелестіріп көрдім. Ол андай не екен, кішкене төбелесе алмайды. Так, біз енді мынаны, короче, қолымызға не түседі, соны алып алайық. Так, мынандай бар екен, мынандай гигант заттардың бәрін ала берейік. Так, мынандай бар екен. Сосын акселет дейді. Акселетті көрейік, достар, қалай төбелеседі екен. Так, бізде мутант дровнер ана жақта, мына скелеттер, достар, төбелесе көреді. Так, короче, мына жақта мутант дровнер бізде. Так, осындай, короче, мынау. Так, а дейміз. Короче, бұл бізде осындай мемайтын, андай меч бар, 14 урондық. И мынау кәдімгідей мықты сияқты, иә. Так, сосын бізге оған қарсы мына жақта лоббер зомби дейді. Так, біз лобби зомби. Так, ДТМБ дейміз. Так, емай, что за зомби мынау? Базар жоқ, қазір төбелестіріп көретін боламыз, достар. Кеттік, лайк басып тіркелеміз, достар. Опа, достар, кеттік, кеттік, кеттік. Бүйтейік, достар. Опа, емай, қараңдар, қараңдар. Айбай, мынау лақтырып жатыр ғой. Мынау не лақтырып жатыр, достар? А, анау яд па, бірдеңе лақтырған. Короче, андай яд емес, достар, мынау қалады ума. Короче, емай, мынау өлді. Емай, достар, жердің астынан заттар шығып жатыр. Айбай, еще анау ұра ма, лақтырмайды. Айбай, достар, өлтіріп тастады. Е, мынау деген имба ғой. Емай, достар, базар жоқ, мынау мықты сияқты ғой. Еще мынандай заттар бар, мынандай, қараңдар, базар жоқ. Еще мынау ұрады ғой, андай лақтырмайды, достар, мынау ұрады. Ей, а, мынау да шығарды, достар. Не болды? Анау не, қатып қалды. Опа, енді жүрді ғой. Емайт, мынау зомбилар шығарып жіберді. Ей, мынау не, төбелеспей қалды. Так, короче, достар, мына қуама төбелеспей қалды. В общем, по идее, мынау ұтқан сияқты, өйткені мынаны кәдімгідей метші, в общем, былайша айтқанда, шақыратын заттар бар, барлығы мықты сияқты. В общем, осы ұтты деп есептей берейік. Короче, мынау қалды бізде дровнер деген. Так, мынаны лақтырып тастаймыз. Так, бізде сосын мына екеуін, мына екеуін, сосын мына екеуін. Так, короче, мына жеделмен мынаны пиллагер. Так, блин, так, мына пиллагердің қасынан, так, скилл L басып жіберейінші. Біз мыналарды килл, все, барлығы өліп қалды. Так, енді біз деген, достар, мына виллагер, короче, жедел ғой мынау. Так, жедел шығарамыз. Опа, емай, торговля, торговля, торго. Так, мынаны қалай, не істеймін мен, достар? Так, блин, мынау не істемей ма, не? Жедел че то. Емай, мынау жедел, қараңдар, қылышын қараңдар, емай. Так, не істеп жатыр мынау? Не, что за зелень мынау, достар? Так, не, короче. Так, сосын, достар, бізге оған қарсы, так, мынаны қояйық, достар, мынаны қояйық. Опа, достар, қараңдар, қараңдар, не, мынау өздері сразу шайқасып кетті. Емай, мынау, айбай. Так, так, кішкене істеп жіберейінші. Мынау ашып кетіп жатса, қолымнан ештеңе алмай қояйын. Так, емай, достар, қараңдар, мынау, айбай, емай. Так, алыстан түсірейін, достар, мынау, айбай. Так, қайсыда төбелесіңдер, достар, жедел или мына? Короче, мына лақтырып лақтырып жатыр. Емай, мына қылыштан мықты, иә, базар жоқ, бірақ жеделде, достар, мықты. Так, мына зелье бар, жедел ма? В общем, рандом жеделдер шығатын сияқты ғой. Так, айбай, достар, мына зомби ұтатын сияқты, бірақ ше, менің ойымша, анау подводный, қалай атады, подводной зомби ма атады? Короче, осы ұтатын сияқты меніңше. Мынау лақтырып лақтырып кәдімгідей ұрып отыр мынау. В общем, мечтен, айбай, өлтіріп тастады. Е, мынау еще бір удардан өліп қалды ғой. Істейтін еді. Что там? Так, болды, достар, енді бізде жедел кетті. Так, мынау мықты отыр. Так, пиглин бройд дейді, достар, қазір мынаны бүйтейік. Так, мынаны бізде тм а деп белгілейік та. Так, мынаны, короче, так, пиглин дейді. Опа, достар, пиглин бізде. Так, емайт, мына топорын қараңдар, базар жоқ. Қазір, достар, мынау мықты шайқас болатын сияқты. Так, раунд one. Опа, так, емайт. Ей, а, еме ұшып кетті. Так, кішкене ұшып жүрейік, достар, осылай. Так, емайт, біреуінде топор, достар, біреуінде осындай. Мынау эпик шайқас болатын сияқты. Видеоға лайк басып, тіркеліп отырайық. Опа, емайт. Так, ай, так, достар, кім ұтады деп ойлайсыздар? Емайт, мынау хеликоптер болып жатыр. Н н, айбай, достар, мынау бір удардан өліп қалды. А, өлген жоқ, достар. Короче, не болып жатыр? Ой, емайт, мынау что то хеликоптер болып жатыр. Так, что там, брат? Давай, давай, давай. На. Так, что за шайқас кетіп? Айбай, артқа қарап тұрып ұрды ма, не істеді? Так, емайт, ойбай, екінші рет, достар, мына пиглин ұтты, походу ше. Мына, өйткені қолындағы золотой мына заты, короче, өте мықты негізі. Бұл пиглиндердің өзі де мықты ғой. Так. Мынада шанс жоқ сияқты, иә, по идее. Шанс жоқ. Мына ұтты, по идее. Ей, ұрсайшы. Ей! Ей! Ей, мына басшысы ма? Ұрмай қалған емес. Ну, о, сабап отыр ғой, ұрып. Так, мына не болды? Йоу. Так, давай, ұр, ұр. Ұрсайшы. А, да, все, ұруға кетті. Мә. Давай, хеликоптер, хеликоптер. Так, достар, 5 рет бізде құлағаннан кейін, походу, өлу керек. Так. Кім ұтады деп ойлайсыздар, достар? Мынау бір рет құлады, белгілейін. Айбей, екі рет құлады, достар. Кім ұтады деп ойлайсыздар? Емайт. Кәдімгідей қарғынды шайқас кетіп отыр, достар. Походу, мына зомби ұтылатын сияқты бізде белгіленгенге қарағанда, бірақ мына зомби де мықты, достар. Айбай. Төрт рет құлады, бір удармен талдырып тастады ғой. Походу, бізде қазір пиглинді құлатады, сосын пиглин тұрады да, мынаны құлататын сияқты ғой. Так, достар, видеоның соңына дейін көрейік. Давай, давай, давай. Ей! Ей! Мыналарын істеп тұр ма қазір? Так, короче, раунд one дейікші қайтадан. Опа, достар, қайтадан басталды мыналар. Давай, давай, давай. Так. Давай, давай, достар, жаңағы хп-лар толған жоқ, достар, қайтадан не істеді? Жаңағы хп-лары. Так, ұйымайды мынау меч. Так, давай, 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 давай. Так, мына зомби өледі. Ей! Ей! Ей, емайт, сен қандай мутантсың, ема? Мутант зомби, мынау кәдімгі, достар, жеңілмей жатыр ғой, емайт мынау. Пик дейді. Емайт, достар, мынаған келдік біз, прикинь. Мына пик алдында, достар, бізде көрсетіп едім ғой мен. Емайт. Так, қазір бәрін өлтіріп тастайын, достар. Біз мешать етеді бізге қазір. Емайт, достар, мынау деген пик. Так, достар, давай осымен төбелесіп көрейік ал. Так. Так, бұны сразу бүйтіп қоямыз да. Так, тем А дейміз. Емайт, достар, мынау имба ойнап отыр. Так, бүйтеміз да. Так, бұны тем Б дейміз, достар. Так, мынау кетіп отыр. Ей, кетпе, кетпе, кетпе. Тем А. Давай, төбелесіңдер. Төбелес. Төбелес. Төбелесейші. Файт. Блин, бір бірінің қастарында шайқасу керек, достар, короче. Ё-моё. Давай шайқасыңдар. Ой, мына шайқаспайтын емес. Ё-моё. Қазір, достар, мен мына жерді қазып алайын кішкене, динамитпен жарып біз мына шығып кетеді. Так, достар, короче, біз деген мына жерге мына шет жаққа қарай барайын, короче, мынаны, блин, бірақ мынау шығып кететін сияқты. В общем, бүйтеміз. Так, тезірек, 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 тем А, мынаны аламыз. Так, тем Б дейміз, сосын файт, файт, достар, раунд one, раунд one, опа. Так, опа, кет, достар, емайт, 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 так. Не болады? Ой, так, шошқа өліп қалатын сияқты, достар, что-то. Так, опа, так. Емайт, мынау паутина қамап тастады, паутина. Ойбай, достар, өліп қалдым мен. Негізі мынау мықты, достар, емайт, мынау. Кәдімгідей мықты ғой. Так, Сноу Голем дейді. Опа, достар, Сноу Голем. Бірақ Сноу Голем де что-то говно сияқты ғой. Тогда Сноу Големмен шайқастырып көрейік мынаны. Так, мынаны тем садик. Опа, опа, мына екеуі сразу шайқасып кетті, достар. Опа, так, кім ұтады екен, достар? Еще мынау паутина тұр ғой, ё-моё. Достар, нечестно. Ойбай, жынданып отыр. Шық, шық, шық. Опа, достар, мына жерден. Опа, ё-моё, бітті, достар. Ойбай, өлтіріп тастады. Так, бізден мынауға да аксолет, достар, аксолет. Опа, аксолет та кетті. Е, мынаған неге бәрі қарсы? Емайт, емайт, мына құйрығымен өлтіріп жатыр, достар. Ойбай. Ай, өлтіремін, міне, давай. А, қашып бара жатыр. А, жоқ, қашып батқан жоқ. Так, давай, давай, давай. Давай. Енді тұр, ой, ё-моё, анау. Шеш. Давай, шық, шық, шық. Давай, шық, шық. Е, мынау кәдімгідей мықты мутант қой, емайт мынау. Так, давай, давай, давай. На, на. Давай. Ай, ай, емайт. Опа, давай, өлтір, өлтір, давай, біз саған сенеміз. Давай. Ой. Е, мынау құлап қалды. Е, қайтадан тұрады, мынау қайтадан тұрады, достар, қайтадан тұрады, давай. Тұр. Ой, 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 ой. Так. Давай, давай, тұр, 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 біз саған сенеміз, давай, сен. Так, давай, тұр, братан. Ержан, вставай. Эй, братан. Опа, тұрды. Е, давай, давай, давай. Күн сияқты екен, ә? Так, опа. На. Давай, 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 давай. Ой, ой, екінші рет қалып қалды, достар. Так, давай, давай, тұр, братан, тұр. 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 Ұйықтама, тұр. Ой. Давай. Давай. Е, походу өлетін сияқты, анау слишком мықты, достар, қазір не. А, айтпақшы, достар, эндермен бар ғой бізде, эндермен мутант бар. Қазір сонымен шайқастырып көрейік, так, бұны. А, айтпақшы, достар, зомби мутант бар ғой бізде. Так, мықты мықтыларын шайқастырайық, достар, давай. Мынау бар. Сосын айтуды ұмытып кетіппін, мен деген келесі бөлімде ана, короче, құрт сияқты бір монстр шықты ғой, короче, жерден ше, кәдімгідей ұзын болып ше, соны, короче, келесі бөлімде, үшінші бөлімде шайқастыратын боламыз. Егер осы видеоға, достар, 25 лайк жиналатын болса, достар, давайте келесі бөлімді шығаратын боламын осы мутанттың. Давайте, достар, лайк басып тіркеліп кетейік қазір осы. Так, соңғы рет төбелестіріп жіберейік. Достар, біздерден жақта қарқынды шайқас кетейін деп жатыр. Зомби мутант vs Су мутант, короче. Осы екеуін шайқастыратын боламыз, достар. Давайте лайк басып, тіркеліп кетейік. Давайте, достар, лайк басып, тіркеліңдер. Кеттік. Ал, бір, екі, үш, раунд one, кеттік. Ал, опа, мә, давай, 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 давай. Ей, мына не ұрмай жатыр? Ей, ей, ну, достар, сабап отыр ғой мынау. Міне, ей, мына не ұрмай жатыр, достар? Так, екеуін неге сөйлестірдім, достар? Мынау, походу, ұрмай жатыр. Так, ей, істеп тұр мына, ұрмай. Так, қорқып қалдым әлде. Е, жоқ, ей, ұрсайшы, істеп тұр, мә. Ей, мынау че то ұрмай қалды ғой, достар. Так, ей, ұрсайшы. Раунд онды басайыншы қайтадан. Бас, ей, бас ауырып қалды мыналардың. Давай, давай, раунд one, достар, раунд one. Так, или раунд екі қылайын ба? Е, мынау неғып ұрмай тұр бір бірін, достар? Е-мое. Так, е, зомби мутант ұта ма, достар? Давайте, зомби мутант ұтса, лайк басып, тіркелеміз. Ал мынау ұтса, ойбу да, енді енді тұрғаннан кейін ұратын шығар мына зомбиді. Давайте, достар, мынау ұтса, достар, лайк басып, тіркелеміз. Мынау ұтса, комментарий жазып, в общем, достарымызға жібереміз. Ой, достар, мына шайқаспай қалды ғой. Дос, достық жеңді, короче, достар, достық жеңді. Так, біз енді крипермен, достар, мына дровнет деген шайқастырып көрейік қазір. Так, қазір уақыт тоқтата тұрайық, уақыт тоқтатамыз. Бізде уақыт тоқтататын бар екен ғой, достар, қаяқтан білейін. Так, криперді аламыз, тем А, сосын мынаны тем Б дейміз. Так, сосын, достар, ойбай, так, раунд one дейміз. Блин, шықпай қалды, достар. Так, емойтын досым, көрдіңдер ма? Ей, кетпе, кетпе, кетпе. Так, блин, не сөйлеспейді мыналар? Мә, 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 давай, төбелес, төбелес. В общем, достар, осындай видео болған болатын. Ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетейік. Енді соңғы жағын, достар, төбелеспей қалды, білмеймін не екенін, че то төбелескісі келмей қалды ау, шаршап қалды. В общем, достар, келесі бөлімде біз деген ана мықты мықты мобтар төбелесетін боламыз, достар. Эндермен бар бізде, айтпақшы, эндермен, скелет бар, мына дровнет бар, крипер бар. Алдындағы айтқан, достар, өте мықты мықты бізде әлі монстрлар бар. Үшінші бөлімде соларды шайқастыратын боламыз. Давай, достар, рахмет лайк басып, тіркеліп, қолдап жатқандарыңызға. Көп көп сау болыңыздар.